16 жасқа толған балаларға арналған. Жаздың қызығы да, шыжығы да суға шомылу. Ала жаздай Каспийдің жағасы суға түсушілерден босамайды. Жазғы демалыстың қызығы мол болғанмен қиындығы да көп. Таранзик деген қауіпті аймақта белгіленген бұл жерде тасты жер, және толқын болған, жел болған жағдайда бұл жерде адамдар суға түскенде ана тасқа қайтадан міне алмай қалады, шыға алмай қалады. Сосын бұл жердің жағадан тастан түскенде тереңдікте бар. Тереңдігі адамның бойынан асып тұрады, сол енді 2 метрден жоғары жағадан тастан секіргенде. Сондай жағдайлармен қайтып шыға алмай қалады. Шомыламыз деп қыз қуып келгенде соңғы осындай қайғылы жағдайға ұласады. Әсіресе суға батып кеткендердің көбі тыйым салынған жерлерде суға түсетіндер. Суға шомылу тыйым салынған жерлер орналасқан, олар Ақтау қаласының Шора водоканалы және де Ақтау қаласының 4-ші шағынауданында орналасқан Таразик болып табылады. 2020 жылдан бастап суға тыйым салған жерлерде 5 адам қаза тапты және де Ақтау қаласы бойынша 2021 жылы 1 адам қаза тапты. Ал облыс бойынша 2 адам суға кетіп қаза тапты. Бірі 18 жастағы жасөспірім жігіт. Ақтау қаласынан 43-ші шақырымдағы демалыс аймағына достарымен барған ол толқынды күні тастан секіріп, содан қайта шыға алмай қалған. Құтқарушылар дер кезінде барғанымен құтқара алмады. Тастан секіретті терең, оларда 3 метр, 4 метрге дейін кетіп жатыр жағадан. Сондайдан қатты келіп секіретті, содан қайтып шыға алмайды суға. Ондай жерлерде қатты толқын болған кезде көп кетіп тұрады. Қатты желде Таразикке 43-ке суға түспеуге суға түспеңіздер деп айтамыз. Міне осы жерлерде теңізге түсіп суға түсу ережелерін сақтамай сәл мүлт кетсеңіз аямайды. Өйткені бұл жерлердің жағасының тереңдігі 1-3-4 метрден бірақ шығады. Осыған дейін суға кетіп қаза тапқандардың көбі осы қауіпті аймақтарда жүзгендер. Нақтырақ айтқанда жүзуді білмейтіндер мен ішімдік ішкендер. Ішімдік ішкеннен болады жағажайдан суға түсіп. Және жүзіп білмеушіліктен болады. Жүзіп білмей тереңдікке кетіп қалады. Сосын суға түсейін деп жатқан жерлерінде келіп білмейтін жерге келіп суға түседі. Сондайдан осы қайғылы жағдайлар болып жатады. Иә, қайғылы жағдай айтып келмейді, толқын әп-сәтте орап әкетіп лақтырады, ал тереңдік жұтып жібереді. Сондықтан құтқарушылар жүзіп білмейтіндерге жағадан әрі кетпеуге кеңес береді. Бірақ қауіпсіздікті елемейтін немқұрайлы тұрғындар судың қызығына батып теңізге түсу тәртібіне мән бермейді. Судың да сұрауы бар демекші, суға түсудің де өз ережесі бар. Бастысы мына ережелерді есте сақтаңыз. Судың тазалығы мен тереңдігіне көз жеткізбей тұрып секірмеу, су бетінде келе жатқан қайықтар мен кемелерге қарай жүзбеу, түнгі мезгілде шомылмау, қауіпті аймақта суға түспеу, тақтайша секілді аунап кететін заттармен су бетіне шықпау, өте ұзақ шомылмаңыз, өзіңізді шаршауға және тоңып қалтырауға дейін жеткізбеңіз. Иә, суда ұзақ жүру де сіңірдің кенеттен тартылуына әкелетін жағдай. Тақтайшамен шығуда қазір жүзіп білмейтіндердің ермегіне айналған. Жақында ғана тақтайшамен ығып кете жаздаған қыз құтқарылды. Осындай толқын күндері тақтайшамен шығамыз деп бір қыз бала құтқарылды. Тақтайшамен ығып кеткен желмен. Сондай-сондай салдармен адамдар суға кетеді. Соның алдын алу үшін осындай күнделікте бізде қазір осы 1-ші маусымнан бастап суға түсу маусымының ашылуына байланысты біздерде кезекшілік күшейтілген түрде жүріп жатыр. Тұрғындардың көпшілігі де суға түсу үшін осы жағалауға келеді. Бұл жерде құтқарушылар таңнан кешке дейін кезекшілік етеді. Соның арқасында қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Бұйықтар қойылады. Оның жалпы ондай қатты бұйықты өйтіп қойылып та жатқан жоқ қой жылда. Бұйықты 1 километр жерге ондай жағажай 1 километр болады Солдатский пляждың. Ояққа бұйық қойылмайды, бірақ өзіміздің жаңа қайықпен алысқа жүзіп баратқан адам болса қайтарып отырамыз.
Әйтеуір әліне қарамай аттың басын жіберетіндерге бұл жерде тоқтау бар. Ал өзге тыйым салынған аймақтарға құтқарушы қою үшін қызметкер жетіспейді. Жақындағанда Шора су каналының жақындағы бергі каналда мас күйінде суға түскен ер адам қайтыс болды. Шора су каналындағы қауіптілік ол маяктен шыққан сумен теңіздің суына сәйкестеніп, екеуі воронка пайда болғандықтан ол қауіпті болып саналады. Және жыл сайын ол жақта көп адам қаза табады. Я былтырғы жылда осы Шора каналынан суға кеткендер бар, құтқарылған да бар. Жас жеткіншек көк теңізден ажал құшты. 30 метр жерде белден келетін жерде ойнап жүрген кезде енді абрыв бар дейді, сол жерге түсіп кеткен ма. Су водоворот болып атқан жерге. Сол жерде батып кетті. Мынау көріп тұрғандарыңыздай, мына судың ақ беті Қарагөл су қоймасынан келген жылы суда, ал мына көкпеңбек болып тұрған түс, ол мына өзіміздің теңізден ағып атқан су. Дәл осы жерде физикалық құбылыс пайда болады. Екі су бір-бірімен араласып, судың астында су иірімдері пайда болады. Сондықтан жаңағы адамдарды судың астына алып кету жағдайлары осы физикалық құбылыстың әсерінен болады екен. Бұл жерден қауіптілігі сол, екі жақтан қатты ағыспен ағатын су бір-бірімен түйісіп, қарқын ағатты су иірімі адамдарды алып кетеді. Ескертеміз, мына жерде түсуге болмайды, қауіпті жер. Су тыңдамай түсетіндер бар. Ағыс қатты болғанмен, паника деген не бар, паниковать етіп, сөйтіп атып кетеді. Ағыс деген негізі мына канал шығып атқан жағадан басталады. Сол жа теңізге соғып тұрған жерде мына су иірім пайда болады. Су жерге түсіп кеткен адамдар көбісі батып кетеді. Суда жүзіп білмегендіктен, аймақты білмегендіктен сондай жағдайлар пайда болады. Құтқарушылар санаулы. Олар мұндай жерлерді кіріп қақпай күзетуі мүмкін емес. Оның үстіне сүңгуірлер тек суға шомылуға рұқсат берілген жерлерде ғана жүреді. Десе де тұрғындардың сол қауіпті жерлерге әуес екенін ескеріп, жағалауды бойлай жүріп шолып шығады. Кезекшілігіміз қазір Ақтау қаласының қалалық жағажай дейді ғой. Бірінші шағын ауданда Приморск ауылының қасында тұсында әскери. Сол жерде мобильді кезекшілік тұрады бізде. Автокөлікпен және қайықпен. Қайықпен және осы Ақтау қаласының 4-ші шағын аудан және 14-ші шағын аудан бәрін күнделікті аралап тұр. Рейдтік шарамен. Яғни күндізік сағат 2-ден бастап түнгі 10-ға дейін мобильді кезекшілік тобы жүреді. Бір автокөлікпен жағалауда, ал қайықпен теңізді жүріп бақылайды. Тек Ақтауда емес, теңізге жақын орналасқан 40 кенті мен Форчевенкіде де бар. Облыс бойынша 44 құтқарушы бар. Соның ішінде бізде қазір 4 бекет бар ғой облыс бойынша. 4 бекеттің біреуі Ақтау қаласында, біреуі Форчевченко қаласында, және Құрық селосында, кендірлі база отық дейді ғой, демалыс орнында. 3 аудандағы құтқарушылар бәрінде 6-6 құтқарушыдан бар. Қалада енді қалғандары қалада. Және бізде енді өзімізде техникалар жеткілікті, өзімізге қайығыда, автокөлігіде. Техника жеткілікті болғанмен құтқарушы әрдайым сіздің жаныңызда тұрмайды. Әркімнің амандығы өзіне керек. Қала тұрғындары мен қонақтарына түсіндіріп кететініміз, суға тыйым салған жерлерде суға түспеуге және де мас күйінде суға шомылмауға айтылып кетеді. Суға шомылу кезінде көбіне көп сақтық шарасын сақтамайтындар бар. Әсіресе теңізге балаларын ертіп келген ата-ана олардан көз жазбау тиіс. Ол кішкентай балдардың суға кетуі, ата-анасы қараусыз қалып қойып, сол жағдайда балдардың суға кетуі. Екінші жағдай жаңағы ішіп алған адамдардың өзіне өзі сенімділігі артып, қорқыныш деген заттан неғылмай, өзі әрірек кетіп қалуы. Арақ ішкен адамның суға барғаннан кейін уже аяқ қолдарының барлығы тартылып қалады дағыны, ол шарасыздықтан суға кетіп қалады. Содан кейін үшінші бір себеп, ол адамның өзіне сенімділігі, өз өзіне деген сенімділігінің артықтығы. Мысалы алыстарға заплывать етіп кетіп қалады. Сондай жағдайда кер қайтатын күші болмай, адам суға кетіп қалады. Осы үш жағдай негізгі себеп болып табылады суға кетудің.
Көбіне осы үш жағдайда адамдар раңдамай суға батып кетеді. Ал егер демалушының суға батып бара жатқанын көре қалсаңыз, басыңызды қатерге тікпей тұрып, мына ережелерді ұстаныңыз. Бала болса да, кім болса да, жағаға шығарғаннан кейін, сол алғашқы әрбір секунд, минут емес, сағат емес, әрбір секунд қымбат болып есептелінеді. Судан алып шыққан адамның енді денесінің комплектациясына да қарайсыңыздар, себебі деген кішігірім шағын кішкентай бала болатын болса, бірден тізеңізге қойып, бала отырған негізден тізеге қойып, адамның басын төмен, аяқ жағын жоғары қылып, арқасынан жақсылап қағып-қағып жүру керек. Сол кезде өз несіменен су кері қарай шығады. Бұл алғашқы көмектің бірі болып есептелінеді. Мұндай көмекті тек құтқару жасағының дәрігерлері емес, құтқарушылардың жанына көмекке келген еріктілер де үйреніп алды. Соңғы 3-4 жылдан бері құтқарушылардың қасына еріктілер де қосылған. 30 адамдай жылда жіберіп тұрады ғой бізде балдардан. Мектеп бітірген балдар, мектепте оқып жүрген, колледжде оқитын балдар. Бізге әйтеуір келіп көмегін береді. Халыққа ескерту жасап, және бір суға түсіп жүрген адамдардың жаңағы батып бара тұрған, не алған жағдайлары болса, біздің құтқарушыларға келіп ескертеді, қастарымызда жүреді. Сондай көмектер енді жылда болып жатыр қазір. Биылда енді басталды. Бір 15 баланың үстінде келді уже. Күнде көбейіп жатыр. Бірақ сіздің қауіпсіздігіңіз сүңгірдің немесе құтқарушының тіпті еріктінің мойнындағы борыш емес. Сақтансаң сақтаймын деген мәтел бар. Су қателікті кешірмейді. Сондықтан суға шомыларда сақ болып, амандығыңызды ойлаңыз.